Армысыздар арнамыздың аяулы дардақты, қадірлі де қымбатты телекөрермендері. Өздеріңізбен бірге әр шаңырақтың қызық қуанышына ортақ болып, шын жүректен шыққан ақ жарма тілектерді білдіретін сазды Сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы. Ақ көңіл ағайынның ақ тілегін ақтаратын жүргізуші мен Жансая Қайынхан. Біздің сазды бағдарлама арқылы бүгінгі мерейлі мереке иелерін құттықтап, жандарыңызға, жақын жандарға, жылы лебіздеріңізді жолдауларыңызға болады. Сондықтан да осындай керемет мүмкіндікті пайдалануға асығыңыздар. Сазды Сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы жағымды жаңалықтар мен игі істердің жаршысы болуға әрқашан да дайын. Біздің мекенжайымыз Көкшетау қаласы, Мақтай Сағадиев көшесі, 19-ші үй. Қызғалдақтай жайнай берсін өмірің, судай толып көтерілсін көңілің. Ешқашанда көңіліңді кір шалмай, уақытты да ұзақ болсын өмірің дей келе. Жылына бір рет келетін мерейлі мерекелеріңізбен бүгінгі туған күн иелерін шын жүректен құттықтаймыз. Өздеріңізге қонар бақтың баяндысын, бітер дәулеттің көл көсірлігін, келер ырыстың ысырап болмауын, жүрек гүлінің мәңгі солмауын, шаңырақтарыңызға шаттық орнауын, Тәңірдің шексіз қолдауын тілейміз. Әрдайым көңілдеріңіз жадыраңқы, өмірлеріңіз нұрға тола берсін. Осындай әдемі тілектерді жеткізе отырып, бүгінгі туған күн иелерінің құрметіне мына бір әсем әнді Жайлауында
Шаңыраққа бақыт алып келетін тәп-тәтті білдіршіндерді ата-аналарының көз қуаныштарын, өмір есігін ашқан күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Ақыл тозбайтын тон, білім таусылмайтын кең дегендей, білдіршіндердің білімді ақылды болуын, біліммен ел қамын жер азамат болуын тілейміз. Ендеше бүгін қанша періште дүние есігін ашты екен. Дәл қазір облыстық перинаталдық орталықтың мамандары бізбен тікелей байланысқа шығып отыр. Сәлеметсіз бе, Әсел Асылбекқызы, біз сізді тыңдап тұрмыз. Өткен тәулікте қанша сәби жарық дүние есігін ашты? Сәлеметсіздер ме? Алдыңғы тәулікте перинаталдық орталықтан 9 сәби дүниеге келді. 6 қыз бала, 3 ер бала. Ата-аналардың қуаныштары құтты болсын. Дүниеге сыр етіп келген сәбилер келешекте қырандай алғыр, сұңқардай өз, арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қасқырдай өжет болып өсіп, елдің арқасы ертеңгісі биік азаматтары болсын деп тілеймін. Әсел Асылбекқызы, жағымды жаңалықтарыңыз көп болсын. Үлкен рахмет. Жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Мына бір әсем әнді қабылдаймыз. Қара көзім талады, оттай жанады. Сағындырған сәуленің қайда хабары. Амалым,
Бүгін ардақты да аяулы әпкеміз Балкен Қаппас қызы Ғабдулинаның туған күні. Асыл әпкемізді осынау қуанышты күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Қадамыңызға гүл, келбетіңізге нұр, қиялыңызға қанат бітсін, жасыңызға жас қосылсын, шаңырағыңызға құт береке бейбіт күннің арайлы шуағы мейлінше төгіле түссін. Отбасыңызға амандық, деніңізге саулық, ұзақ ғұмыр тілейміз. Армандарыңыз асқақ, шығар бейіңіз асқарлы болсын. Құтты болсын келген туған күніңіз. Тілекші боп бізде соның біріміз. Ортамызда жанашыр боп жүресің. Болғаннан соң бірге шыққан түбіміз. Үзілмесін өміріңнің жараны, бақытыңның өрге тартып бұлағы. Еңбегіңнің тек зейнетін көре бер, келер күннің сәулелі боп шуағы. Тілек білдірушілер сіңлісі Қайреш, бауырлары Тұрсын, Жүрсін және жиені Раушан. Тілекпен бірге жазып дастанын Замандастар сендер үшін осы әнімді бастадым Аман болсын жүрегі бір тілегі бір достарым Жайнай берсін қазақ елі ашық болсын аспаным Айтар әнім ақ тілегім бауырларым сендерге Аңсап күтер жарын болсын сапарлардан келгенде Арман атты асқар шыңға бірге қанат сермеуге Қазағының жыры болсын, әні болсын кеудемде Батасы аталардың жеткен шекті қолдасын Әрбір жанның жүрегінде тек жақсылық орнасын Жашы байлар тіршіліктің әсем мәнін жалғасын Дарқандалы аспанында бақыт құсы самғасын Айтар әнім ақ тілегім бауырларың сендерге Аңсап күтер жарын болсын сапарлардан келгенде Арман атты асқар шыңға бірге қанат сермеуге Қазағыңның жыры болсын, әні болсын кеудемде Тілектер аспандасын менің байтақ елімде Өте шығар қайғы мен мұң бостан босқа егілме Жарасымды шаттық тұрсын бар шаңырақ төрінде Махаббатсыз мағана жоқ босқа өткен өмірде Айтар әнім ақ тілегім бауырларым сендерге Аңсап көтер жарын болсын сапарлардан келгенде Арман атты асқар шыңға бірге қанат сермеуге Қазағымның жыры болсын, әні болсын кеудемде Арман атты асқар шыңға бірге қанат сермеуге Қазағымның жыры болсын, әні болсын кеудемде Әрбір атқан таңдарыңыз шаттық пен қуанышқа толы болсын деген ізгі ниетпен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Қымбатты көрермен, отбасыңызда болып жатқан кез келген қуанышты бізбен бірге бөлісуді ұмытпаңыздар. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.